Армысыздар, қымбатты көрермен, эфирде ой сарап бағдарламасы. Бүгінгі хабарда онкологиялық аурулардың негізгі себептері және олармен қалай күресеміз, осы тақырып аясында сөз қозғайтын боламыз. Ал бүгінгі студиямыздың қонағы онколог-дәрігер Омаров Батырхан ағамыз. Қош келдіңіз. Саламатсыздар ма? Жақсы, Батырхан аға, енді онкологиялық аурулар дейміз қазірде, өкпе аурулары деп жатамыз. Осы бойынша жалпы қалалық емханаға қанша азамат келеді? Енді қалалық ауруханаға емделу үшін көп адамдар келеді. Соның ішінде биыл осы 6 айдың ішінде біз өкпе обырымен 9 адам алдық. Асқазан ауырымен, енді обырымен 7-ау, тері обырымен 6-ау, емшек ауырымен 7-ау, шейкі матке дейді, онымен 8 адам алдық. Бұл енді ең ішіндегі үлкен көп алынған адамдар. Бірден екіден, енді оларды мен сізге тоқтаған жоқпын, неге десеңіз олар бірден екіден. Соның ішінде ең қиыны, ең ауыр болатын обыры өкпе мен асқазан. Ол неге дейсіздер ғой? Өкпенің обырын былай табу қиын. Адам өзі келмейді, ол өкпеде анау нерві жоқ, ол ауырмайды. Біз қалай табамыз оны? Жаңдай, мысалы, флюорография өтеді. Я болмаса басқа бірдеңе келеді ауырып, сол кезде біз рентгенге жібереміз. Сол кезде өкпеден өзгеріс тауып, соны іздеп, содан тауып аламыз. Көбінесе адамдар келмейді, ең асқынған түрімен келеді. Ең қиыны өкпенің енді көрінде тамыры сүжеде болған өкпенің обыры. Оның жағдайы өте ауыр, емге қалай берілмейді, ем дұрыс болмайды, сондықтан адам қаза болып кетеді. Жақсы, енді Батырхан аға, негізгі себептер қандай? Жалпы себеп болғаннан бұрын негізгі мынаны айтып өтейікші, белгілер жайлы, иә? Енді көбінесе айтып жатады, жай ғана жөтеліп жүрмін, жай жаңағындай өкпем сәл ауырып тұрғаны, бірақ анандай тез кетіп қалады, дәрі ішсем деп кетіп жатады, иә? Бірақ ол деген жаңағы өкпе обырына алып келіп жатқан жағдайлар өте көп. Осы негізгі себептер, белгілерін айтып өтейікші, қандай кіші белгілерден басталады? Енді белгі дегенде жаңа өзің айтып кеттің, жөтел деп. Мысалы, былай себепсіз жөтел болса, мысалы адам жөтеле береді, оның үстіне қақырық түседі, оның үстіне қан қосылса, ол біріншіден сол обыр деп ойлау керек. Одан кейін адамның обыры пайда болғаннан кейін ол адамда әлсіздік пайда болады. Мысалы, өзінен өзі адам әлсіз сезініп, я болмаса әлі тез шаршадым дейді ғой, шаршап тұрмын дейді, сол ол ең анық өзінің сондай белгісі жоқ. Белгі кәдімгі жөтел, жаңағы түбіркөзі болсын, басқа ауыр болсын, өкпе ауырында мен жаңа айтып кеттім, өкпеде нерві жоқ, сондықтан аса менің өкпем ауырып тұр деп айта алмайды. Өкпенің ішінде нерв болған кезде онда ол адам баласы өзі ақ келер еді. Енді табиғат, Алла тағала сөйтіп жаратты, өкпе қаптың ішінде болғаннан кейін онда нерв жоқ, ол ешқандай білінбейді. Негізі сол жөтел, слабость, әлсіздік, терлеуі мүмкін. Сол кәдімгі басқа ауруда бар, сондықтан ол адам көп келмейтіні. Оның өзінің именно осыған обырға деген белгі болмайды. Бірақ адамның жасы, мысалы 40-тан жоғары, там үлкен жасқа келген кезде емесе жұмыс өзі істеді, мысалы зиянды канцерген заводтарда жұмыс істесе, я болмаса темекі тарту. Мен енді ең айта кететін мына темекі деген дүние. Қазіргі заманда мына естіп атасыздар, восстановленный табак деген, жаңа қайтадан жасалды деген өңделген табак. Бұл жаңағы темекінің ана жапырағы бар ғой, содан қалған шаң, содан қалған сабағы, соған бір химия қосады екен, содан кейін темекі шығарады екен. Қазіргі темекінің 30% ғана таза ана жапырақ, қалғанның бәрі восстановленный дейді, өңделген дүние. Сондықтан тағы да бір айта кететін жағдай, қазіргі мына тамақтарымыз мысалы, қай жерге алып қарасаң, жаңа сок болсын, бәрі өңделген, восстановленный деп жазып жатады. Соның бәрі әкеліп осыған соғады. Онкологиялық аурулардың негізгі себептерінің бірі осы, иә? Себебінің ол ең
ішіндегі бірі деп ойлаймын. Екіншіден, мысалы, үлкен қалаларда. Жаңа тоқталып, мысалы, өзіміздің үлкен қалаларда заводтар бар. Мысалы, шығыста Өскеменді алып қарасақ. Ол завод деген емес. Қазір қаланың ішінде, бұрын мысалы Совет үкіметінде бір 50-60 мың машина жүрсе, қазір Қорғанда 500,000-200,000 машина жүреді. Ол машинаның бәрі бензин. Ол машинаның бәрі жаңа емес қой. Оның кейбіреуі ескі. Ол мысалы ауаға зиян заттар бөледі. Сондықтан қазіргі заманда осының бәрі әкеліп адамның денсаулығын төмендетіп осыған әкеліп. Өзіміз мен байқап жүрмін, соңғы кезде өкпе мен асқазан ауруы көбейіп кетті. Оның үстіне ол кісілер қалай айтсам енді 5 жылдық өмір сүру деген бар бізде. Мысалы, адам жаңағы обыр табылғаннан кейін 5 жыл өмір сүрсе, біз ойлаймыз кішкене ем қонды деп. Ал енді не алып қарасаң, өкпе обыры, асқазан обырында жаңағы 5 жылдық өмір сүру өте төмен. 2 жыл, 3 жыл ең көбі кейде. Ішінде бар енді, мен бәрі деп айтпаймын, бірақ біздің статистика бойынша сол 2 жылдан көп аспайды. Жақсы, енді Батырхан аға, мына ақпаратқа тоқталып өтейікші. Жалпы көбінесе тұрғындардың арасында мынандай қауесеттер бар, жалпы сөз жүреді. Онкологиялық ауруларды Қазақстанда жасамайды, жасағанмен одан нәтиже жоқ. Оның орнына шетелге барып, ақша құйсақта сол жақта емделейік деп жатады. Бірақ Қазақстан елімізде де онкологиялық ауруларды емдейтін орталықтар бар емес пе? Енді ол былай ғой. Біздің қиынымыз материал техникасы база дейді. Кейбір онко диспансер, онко дәрі ауруханаларымыз ескілеу. Мысалы, кісі көп. Әлгі қалай бесплатна болғаннан кейін, ақысыз болғаннан кейін адам көп болады ол жерде. Дұрыс қой, көбісі тұрғысы келмейді. Ал енді шетелге шыққанда ол жерде бәрі жарқырап тұр. Сіз естен кіресіз, сізге ақша төлегеннен кейін сізді бас салып, қарсы алып, басыңыздан сипап, бәрін береміз, қатырамыз дейді. Ол бір жағдай. Екінші жағдай, ақшаңыз біткен күні үйіңізге қайтарып жібереді. Шетелде сіз үшін ешкім жауап бермейді. А Қазақстанда біз әр ауруға жауап береміз, оның өмірі туралы. Ол, мысалы, мен сізге атын айтпай қойын. Осыдан бір жыл бұрын бір біздің ауру осы жақтағы үйлерін түгел сатып Турцияға апарып берді. Қайтып келді, 1,5 айдан кейін қайтыс болып кетті. Мысалы, егер оны бізде емдесе, біз бір күн болса да оның өміріне жаңағы күшімізді салып, оған араласып, оның емін жасар едік. Турция бәрін сылап сеп, ақша салып болғанша, біз қатырамыз еді. Шетелге барғанда мен ылғи айтамын, сіз тіл білмейсіз, сізге не айтып отыр, не беріп жатыр, сіз ана оқығанда қандай дәрі құйып жатыр, білмейсің ғой. Әкеледі, құяды, әйтеуір айтады, мынау күшті деп. Может, уақытша жақсы болады. Ал бізге қайтып келгеннен кейін ары қарай не болатыны белгісіз. Ары қарай не болатыны ешкім айта алмайды. Мен енді мақтағаным емес, айтамын, егер керек болып баратса тегі асып, онда мысалы жақын өзімнің көрші бұрыннан емдеп жүрген Ресейге барып қой, тіл білесің, адам танисың, сұрауға болады. Ал ана жақта кімнен сұрайсың, сен кімге керексің? Қазақстанда енді ем ол стандарт дейді, сол бойынша жасалынады, түгел, толық қанда ем керек, соның бәрі жасалынады. Ал енді жасамайды деп, болмайды деп үйтіп айтуға болмайды, жаңа айтып кеттім ғой. Ең кішкене жағдай сол материалды технический база дейді, сонысы ғана бізде қиындау. Әйтпесе қалғаның бәрі протокол бойынша түгел, толық ем қолданылады. Жақсы, рахмет Батырхан Орынтайұлы. Енді жалпы Қонаев қаласындағы адамдарға тоқталып өтейікші, осы онкологиялық ауырып жатқан адамдармен жалпы оларды бақылау бойынша жұмыстар жүргізіле ме? Енді өзіңіз айттыңыз ғой, біз осы жақтан ем-домын жасап әйтеуір нәтиже шығару үшін талпынамыз деп, иә. Енді оларды арнайы қадағалап жандығын айттыңыз ғой, тіпті онкологиялық ауырып асқынып кеткен аурудың өзін жаңағындай 5 жыл өмір сүру сүрмеуі яғни анық емес, иә, ол белгісіз. Енді солардың қадағалап, олардың үйлеріне барып, болмаса жағдайларын жасау бойынша жұмыстар атқарылады ма? Ол
Енді онкология ауырлар, мысалы, біздің міндетіміз, қалалық аурухананың міндеті, біз ауруды табамыз, содан облысқа жібереміз. Соны облыстан бізге жаңа ол аурумен не істеу керек, қандай ем жасау керек. Біз соның бәрін толық орындаймыз. Мысалы, ауру біткеннен кейін 3 ай сайын, бірінші жылы 3 ай сайын барып тұру керек. Біз 3 ай сайын жаңағы облыстық ауруханаға жіберіп тұрамыз. Бақылау жүргіземіз. 3 айдан кейін, 1 жылдан кейін, өткеннен кейін жылына 1 рет барады. Оның кейін сол барып тұрады, біз не қандай нұсқау береді, біз соны орындап тұрамыз. Енді ол біздің, мысалы, біз қазір мына көп халық, мысалы, кедейді бізді институтқа жібер дейді. Енді Қазақстанда жаңа біз институтқа жібере алмаймыз. Біз облыспен ғана жұмыс істейміз. Біз облысқа жібереміз, облыс керек болса институтқа жібереді. Институт қайтадан жазады, біз оны қайтадан облысқа жібереміз, облыс бізге не айтады, біз соны қабылдаймыз. Біздің ауырлар енді жаңағы 4-ші стадия дейді. 4-ші стадияны бақылауды участковый терапевт участковыйларға берген. Сол кісі арқылы біз қарап отырамыз. Егер де үйіне керек болып шақырса, біздің онкологымыз Асхат Рашидұлы барып тұрады. Ол кісі өзі онколог, ол кісі қазір операцияда, ол кісі хирург. Сондықтан ол кісінің уақыты жоқ, сол үшін мен келіп тұрмын. Жақсы, рахмет. Енді Батырхан аға, мынаған тоқталып өтейікші. Жалпы осы онкологиялық ауруды байқаған кезде, жалпы енді өзіңіз айттыңыз ғой, өкпеде жалпы нервтер болмайды. Былайша айтқанда оны білу қиын, өте қиын деп, иә. Осы бойынша жалпы жаңағыдай жөтелді байқаған кезде, енді дәрі ауруханаға бару керек, жалпы скрининг дейді, УЗИ-ға түсіру бойынша жалпы өкпен таза емесін тексеру үшін жұмыстардың барлығы тегін өткізіледі ме, әлде ақылы түрде ме? Жоқ, қазіргі заманда бәрі жаңа скрининг өткен кезде бәрі ақысыз өтіледі. Бірақ өкпе ауру туралы скрининг деген жоқ. Бірақ өкпе ауырын айтып отырмын ғой, флюорография, басқа бір ауруға келген кезде біз жаңағы соны байқап қаламыз. Енді мен өзіміздің ауруханада айта кетейін, әркім өзінің үйін мақтайды емес. Құдайға шүкір, мен 17 жыл осы больницаға келгелі бері, біздің больницада қазір күті, бүткіл рентген, жаңағы осы рентген арқылы табамыз ғой. Бәрі жаңа 20-шы жыл, 21-ші, 22-ші жылдар алынған. Биыл енді, биыл деп айтайын, потом неге десеңіз, МРТ осы биылдан бастап істей бастады, бірақ біз былтыр жылдың аяғында алған МРТ-ны әкеп қойды. Осының бәрі жаңа ауруды уақытында табу үшін сондай бізге мүмкіндік береді. Оның үстіне біздің лабораториямыз бүткіл жабдығы жаңадан алынған. Өздеріңіз білетін шығарсыздар, көп жүрсіз, бәрі бесплатно. Енді страховка ойнамыз. Енді қалай айтады, қазақша страховый медицина болмаса, ол страховый болмаса, енді оны біз ештеңе істей алмаймыз. Ол үшін біздің больницаға тіркелу керек, страховкасы болу керек. Осы мәселен болды, біз соны бесплатно бәрін істейміз. Жақсы, рахмет. Енді Батырхан аға, мына тақырыпқа тоқталып өтсек, жалпы онкологиялық ауруларды байқаған кезде алдын алу бойынша енді көбінесе айтып өттіңіз ғой, көбісі келмейді ауруханаға, өздігінен жүре береді, әбден асқынған кезде бірақ келеді деп жатсыз. Енді байқаған кезде, мүмкін менде сондай ой болған кезде, егер менде сондай онкологиялық ауру байқалуы мүмкін деген кезде, алдын алу шаралар жайлы айтып өтсеңіз, не істеу керек? Біз алдымызға келеді ғой, жаңағыдай егер күдік болса, мына ауруда. Мен енді өзім жеке әр адаммен егер түсінбей барасы жеке сөйлесем, жеке өзін жеткізуге тырысам. Оның үстіне бізге кірсеңіз, мына онко кабинеттің қасында стенд тұр. Қандай ауру, қандай обыр, соның бәрі жазылып тұр. Ол енді көбісі ойлайды, менде жоқ. Тағы бір айта кететін жағдай, біздің халық, мына 21-ші ғасырда мынандай технологияның барында кейбір емшіге барады. Бұл емші деген енді мен білмеймін, енді өзім, мен жақын бір жолдасым сол емшіге барып, қазір жағдайы қиын. Мен сонда емшіні біздің үкімет неге қолына алмайды, соған таңқалам. Біздің мына жаңағы онкологияда ең қымбат дүние ол уақыт.
Ақша да емес, ең қымбат уақыт. Уақыт өтіп кеткеннен кейін, құт қандай миллиард, триллион ақшасы болсын, ұжы іштеңіз тиелмейді. Анау Америкада 55 жасында, 54 жасында миллиардер қайсы болды ғой, рақтан сол айтты. Міне, мен өмір бойы ақша жинадым, бәрі бар, бірақ ең саулығым жоқ, мен өліп барам деп. Сондықтан мен сұрайтыным, уақытында келіп, оның үстіне біз егер күдіктеніп бірден айтса, уақытында соның бәрін істесе, уақытты жібермесе, емде дұрыс болады. Ал енді уақыт өтіп кеткеннен кейін, байбала мысалы байқайлағаннан ештеңе шықпайды. Қандай не, кейбіреу келіп алады, содан кейін, о, сен сүйіп бердің, бүйтіп бердің деп дәрігерді кінәлай салады, олай болмайды. Әр адам өзінің денсаулығы үшін өзі істеу керек. Мысалы, ол қазір уақытты жоғалтып алады, ертең уақыт қайтып келмейді. А біз уақытты қайтарып бере алмаймыз, ол біздің қолдан келмейді. Біз енді айтып отырмын ғой, біздің қазір больницамызда бәр жағдай бар түгел. Бірақ енді кейде кісі көп болады, соған кейбір адам налиды. О, сіздерге келсе кісі, енді біз айта алмаймыз ғой, сен кірме, мына кісі кіреді деп айта алмаймыз. Біз бәр адамды қабылдаймыз, келген адамды. Өзіңіз байқасаңыз, енді оның үстіне біздің больница бұрын 70 жылдары салынған. Ол енді қазір біз оны ала берсен кеміз, созып түзей алмаймыз. Енді Алла берсе больница салынам, бірақ қазір барына соның өзіне сондай дүние жасалынып жатыр. Ауруға деген енді біздің бас дәрігеріміз, енді директорымыз, ол кісі біздің әр дүниені бақылап отыр. Кімді қалай емдеп жатсың, ол кісіне чат дейді ғой қазір, соның ішінде бәрін қарап отыр. Сондықтан білмеймін, мен Қонаев қаласы мысалы тағы бір мақтанатын жағдай, бізде қазір рентгенге түседі, жарты сағаттан кейін почти результатын алады. Мен Астананың өзінде немеремді түсірдім, екі күннен кейін әрең алдым. Астананың өзінде. Ал енді біз соның өзінде біздің кейбіреулер осы сол ортада жеп қойыздайды. Олай істеуге болмайды, біз адам баласымыз, оның да бір жағдайы болады. Енді қолдан кейін бәрін істеп жатыр, істемейді емес. Жамандай беруге болмайды, басқа ешкім жоқ, қандай болсын бізге ғана келеді. Бәрекелді, тамаша. Ең бастысы ауруды байқаған кезде алтын уақытын жоғалтып алмай, дер кезінде емханаға бару керек қой. Уақытында бізге кел, біздің айтқанымызды істесе, бәрі дұрыс болады. Мысалы, міне биыл мен өзім жаңа айттым, онколог маммологпын деп бір науқас таптым. Екі айда әрең ғана облысқа жібердім. Артынан мен рентгеннен таба қойып айқайладым, бармай менде жоқ деп, бармаған жер жоқ. Екі ай уақытын жоғалтты. Өзіңіз ойлаңыз, екі ай уақыты кетіп қалды. Мысалы, біз енді таба, біз босқаны болса ешкімді мынада болсын деп ойламаймыз. Бізге көрдік, соны дәлелдеп көріп, нағысын табуымыз керек. Я бүк, я шік дейді қазақ, соның біреуін шығаруымыз керек. Ал кейбір ойды, менде жоқ. Мен айтамын, ол қазір сенде ешқандай белгісі жоқ, бірақ ол кішкентай ұйықтап тұр. Ертең ол оянғаннан кейін жағдай қиын болады. Соны біздің мына тұрғындар соны түсініп уақытында келіп тұрса, мысалы скринингтің өзін шақырамыз, келе ғой деп жалынамыз. Ақшасыз скринингтің өзіне келмейді ғой, соны өткізбейді. Содан кейін уақыт өтіп кетеді, жаңағы бәле күшейіп алады, соңымен жазады, мені сүйткен жоқ деп. Сонда біздің үйіне барып жалынып әкеп, мен әуелі осы бастаған кезде үйіне де бардым кейбір әйел. Маған бір әйел айқай салды, сен мені зорлайын деп милиция шақырамын деп. Міне, ол қазіргі заманда барудың өзі де қиын. Мысалы, әркімнің үйіне кіргізе қоймайды, әртүрлі айтуы да мүмкін. Сондықтан қазіргі уақытта өте қиын жағдай. Батырханаға рахмет. Енді өзіңіз айтып отырсыз ғой, кішкентай клеткінің оянып кетуі үлкен бір дертке алып келеді деп. Яғни негізгі қандай факторлар әсер етеді бұны ояту үшін? Ол енді былай, әке, мысалы инфекционный болезнь дейміз ғой, аурулар, оның бәрі микроб, мысалы бактерия, вирус, басқа бір дүниеден болады. Иә, рактың неден болатынын әлі күнге шейін дүние жүзінде ешкім білмейді. Сондықтан рактың емі, ол енді біз мысалы ойлаймыз, мынандай деп өзіміз әлгі ойлап сол ем жасаймыз, жаңағы химиялық методпен жаңағы рак клеткін өлтіреміз. Мысалы кейінгі бір данный бойынша бір кішкентай клетка, да мынандай ғана, бұл
Устойчивость дегенді вырабатывайды. Жаңа устойчив болады. Төзімді болады. Сонда мен ойлайым, бұл қалай? Кішкентайына клетка. Адамның клеткасы, ол сырттан келген жоқ. Адамның өзінің клеткасы, аяқ астынан адамның өзін жейді, адамның өзін өлтіреді, былай келгенде. Содан кейін ол жаңдай төзімділік жасайды. Сонда ол қалай? Ода ми жоқ, былай қарап тұрсаң. Іштеңе жоқ, бірақ сондай жағдай. Енді дүние жүзінің де бәрі осыны тексеріп, зерттеп жатыр. Мен енді жас кезімде 71 жылы институтқа түскенде, бізге бірінші лекция кезінде мұғалімнің айтқан сөзі әлі есімнен кетпейді. Ал енді мені медицинаға түстіңдер, егер де сендердің ішіңнен біреу рактың неден болатынын тапсаңдар, золотой бюст қояды деген. Мен енді бітіргелі 48 жылға кетті, әлі ешкімге бюст қойған жоқ менің достарымнан. Енді біздің алдымызда бітіргендер де кейінгі болсын. Неге десеңіз айтып отырмын ғой, неден болатынын ешкім білмейді. Ал енді оның жаңа түрткілейтін фактор дейміз ғой енді, себептері. Ол енді канцероген дейді. Жаңағы біздің жаңа темекінің, мысалы темекі келдік. Темекінің ол жаңғыз никотинген емес, оның ішінде бірге қағаз жанғанның өзінде, сіздер егер білсеңіздер, бұрын қазақтар темірткіні газетті өртіп, темірткіге жығады, май жығады деп. Соның өзі мысалы адамға зиян. Ішкен тамағымыз. Қазіргі заманда енді мен ойлаймын, бұрын сүт деген 3 күннен кейін ашып кетуші еді, қазір 3 жылдан кейін ашмайды. Неге екенін өздеріңіз білесіздер. Ішіне қоспалар бар. Сол тамақтың бәріне қосып атқан химиялық қоспаларда может сондай ойын ойнайды. Оның бәрі енді қазіргі заманда основном ақша болып кетті ғой. Адам баласы өзін, мысалы табиғатты өзіңіз қараңыздар, шетін суымызды ластаймыз. Мысалы любойынен тастай саламыз, науы болмайды деп ойламаймыз. Қазақтар бұрын айтатын, шетін суға дәретке отырма дейді. Неге десең, ол сен шейсің сол суды. Ал қазір оны ешкім айтып ойлап атқан жоқ. Бәрін төгіп, қосып атырмыз. Оның үстіне енді мына күн. Жаңа айтып кеттім, алты адам тері рагмен деп. Енді біздің бала кезімізде кешкешен далаға жүргенде мұндай күймейтіміз. Қазір кішкене жалаңаш шықсаң, күйдір жүреді. Ол да табиғаттың өзі көрген шығар. Тағы басқа да сол адамның өмірі, оның үстіне мысалы сіз ертеңгісін тұрасың, басыңда жүйкең тұрамен ойлайсың, ойбай мынау керек еді, анау істеу керек. Мысалы көп адамдар ақшасы жетпейді, анау жетпейді, үйі кредиті бар, анауысы бар, адам демалмайды. Ол да бір шетінен сондай ойнайтын шығар деп ойлаймын. Мен өзім былай қарап, жаңағы өзіміздің ауылдардың жағдайын білемін ғой. Көбінесе жұмысы жоқ, или жұмысы болса да айлығы аз, үй жағдайы қиын. Жаңа кредиті бар, балаларының бір жағдайы бар, адам баласының өзінің сондай бір қиын-қиын жағдайлары бар. Мына менің өзімнің алдымнан өткен аурулардың көбісі сондай жағдайдан көбінесе. Тұрмыстық жағдайлардан қалып? Сол тұрмыстық, мысалы айтып отырмын ғой, ми демалмайды ғой, кешкешен ой, оның үстіне өздеріңіз білесіздер, бұрын әлгі сөмке сүйреп, базарда істеді көбінесе, бала шаға қарап қалды. Оның бәрі өзіміздің өмірдің мына болған жағдайға байланысты ғой деп ойлаймын. Әйтпесе бұрынырақта рак деген енді обыр деген болды, бірақ мынандай енді жағдай енді болған емес. Оның ішінде мына әйелдердің төсінің ауруы бұрынырақта аз сияқты еді, қазір мысалы мен даже 17 жылы келдім, сол жылдары біз жылына 2-3 адам алатынбыз. Қазір жылына 10 адамға шейін аламыз, 10 әйелге шейін. Сонда өзіңіз қараңыз, аз уақыттың ішінде қандай жағдай болды. Батырханаға рахмет. Енді бүкіл әлемді дерт басқан кезде, яғни ол COVID-2024 көптеген өлім жітім болып өтті, барлық әлемді дүрбелеңге салған. Енді оның да өзіндік бір аурудың емін алу үшін антивирустар, яғни екпелер шығарылды, қолға алынды. Енді осы өкпе обырын емдеу үшін жалпы емдом жасалына ма, жалпы бұл емделетін ауру ма? Енді бұл обыр деген қандай обыр болсын, түгел аяқталып емделмейді.
бұны стабилизация тоқтатылды деген сөз болады. Неге десең, біз оны уақытша тоқтатып қоюымыз керек. Соны уақыттың арасында, сол уақытта біз оның оянып кетпеуін істеуіміз керек. Қадағалап. Иә, қадағалап отыратынбыз сол. Біздің енді әлгі қалай айтады? Ақанша қазақша толығымен. Толығымен жазылып кетті деп мен айта алмаймын. Неге десеңіз, біз оның неден болатынын білмей, толып деген айта алмайды. Әлі зерттеліп жатыр, оқымыстылар жасап жатыр. Мысалы, жақында Ресейде осы обырды емдеуге вакцина ойлап таптық деді. Енді ол қандай вакцина? Ол қалай тексеріліп өтеді? Мұны енді әлі белгісіз. Бірақ олар көрсетті, обырға таптық деп. Енді бір химияның орнына анау жаңа клетін өлтіруге бірдеңе ойлап тапқан шығар. Оны әлі білмеймін. Жақсы, бәрекелді. Батырхан Орынтайұлы, енді бізге берген уақыт өз мәресіне жетіп қалды. Арнайы уақытыңызды бөліп келгеніңізге көп рахмет. Енді еңбек ете беріңіз. Енді халық үшін, жалпы денсаулық үшін деп жүрсіз ғой. Енді сізге де өзіңізге денсаулық тілейміз. Арнайы уақытыңызды бөліп келгеніңізге тағы да көп алғыс айтамыз. Рахмет. Қымбатты көрермен, бізге берілген уақыт өз мәресіне жетті. Біз сіздермен қоштаспаймыз, тек келесі кездескенше.